Сәлем достар, сіздермен бірге Оңай каналы. Бүгін сіздерге ерте тұруға қалай үйренуге болатыны туралы айтамыз. Видеомызды жалғастырмас бұрын каналға лайк басып жазылуды ұмытпаңыздар. Өз өміріңіздің қандай да бір аспектілерін өзгерткіңіз келе ме? Бірақ неден бастау керектігін білмейсіз бе? Онда ерте тұрудан бастаңыз. Бұл әдет сіздің өміріңізді өзгертіп, көптеген артықшылықтар бере алады. Ерте тұрған адамдар жігерлі әрі байсалды келеді. Біз сіздерге ерте ояну үшін кедергі болатын әдеттердің тізімін ұсынамыз. Сонымен біріншісі, жарым түнге дейін теледидар қарауды тоқтатыңыз. Ұйқыға дайындалу керек. Сондықтан түнге қарай даурықтыратын эмоцияларды бастан өткізбеген абзал. Сонымен қатар, егер сіз теледидарға аз уақыт жұмсасаңыз, онда ұйықтап, таңертең ерте тұру үшін уақытыңыз көбірек қалады. Теледидар қарайтын уақытыңызды алдын ала анықтап, шектеу жасап қойыңыз. Мәселе тек теледидарға ғана тиісті емес, сондай-ақ ғаламтордан тамашалайтын фильмдер, бағдарламалар мен сериалдарға да қатысты. Келесі, түнде жұмыс істеуді доғарыңыз. Көптеген адамдар түнде істеген жұмыстары анағұрлым өнімдірек болатынына және ең жақсы идеялар оларға дәл осы уақытта келетініне сенімді. Егер сіз осындай адамдардың қатарынан болсаңыз, онда ерте тұру мәселесі сіз үшін өзекті болмақ. Сіз қолдана алатын стратегиялардың бірі өзіңізге сын тастаңыз. Яғни, таңғы сағат 9-ға дейін ең маңызды тапсырманы орындау үшін 90 минут жұмсаңыз. Бұл екі мәселені шешеді. Сізге межелі мерзім береді, яғни дедлайн. Прокрастинаторлардың ісі негізінен түнде өнімдірек болмақ. Өйткені күннің аяқталуы олардың істерінің аяқталуына түрткі болады. Әрі, олар таңертең мұны істей алмайтынын біледі, немесе солай санайды. Сіз осы стратегияны таңертең пайдалана аласыз. Сонымен қатар, осындай тәжірибенің арқасында сіздің де істеріңіз түнде емес, таңертең неғұрлым өнімдірек болатынын аңғара аласыз. Үшінші кеңес, жарым түнге дейін ғаламторда отыруды әдетке айналдырмаңыз. Ұйықтар алдында 1 сағат бұрын компьютер мен барлық электрондық құрылғыларды өшіру керек. Электрондық құрылғылардан шығатын жасанды жарық ағзаны қоздырып, ұйқыға ықпал ететін гормон мелатониннің өндірісін баяулатады. Егер сізге смартфонды, планшетті немесе компьютерді ұйықтар алдында пайдалануға мәжбүр болсаңыз, келесі кеңестерге назар салыңыз. Экранның жарығын азайтыңыз. Және де түнде экранның жарығын басатын қолданбаны пайдаланыңыз. Келесі, түстен кейін кофе ішуді доғарыңыз. Кофеин стимулятор болғандықтан ұйқыны бұзады. Кофені қай кезде тұтынғанда ағза үшін зияны едәуір аз болатынын анықтайтын зерттеулер жүргізілген болатын. Зерттеушілердің пайымдауынша, ұйқыға дейін 6 сағат бұрын тұтынылатын кофеин ұйқыны 1 сағатқа дейін азайтады екен. Тіпті уақытылы ұйықтасаңыз да, бәрібір сіздің ұйқыңыз осы әдеттен зардап шегуін тоқтатпайтын көрінеді. Ұйқының бұзылуына жол бермеу үшін кофеинді таңғы уақытта тұтыныңыз. Дұрысы, түске дейін ғана тұтынумен шектеліңіз. Келесі, тек ерік күшіне сенуді тоқтатыңыз. Ерік күшінің мәселесі әлде қайда қиындау. Сіз ерте тұруды қолға алу туралы шешім қабылдағанда және жігеріңіз тасып тұрған сәтте сіз үшін бәрі де оңай сияқты көрінеді. Бірақ таңғысын ерте оянудың азабын сезінген кезде ақ батылдығыңыздың күрт азайғанын сезесіз. Ерік күші сізді төсектен тұрғыза алатын шығар, алайда оған күш беріп, сырттай көмектесе тырысуыңыз керек. Тамаша таңғы ас үшін дайын өнімдер алыңыз. Таңғы жағымды нәрсе жоспарлаңыз. Ең алдымен жаныңызға жақын, жағымды жұмысыңызды істеңіз. Осылайша сізде ерік күші пайда болады. 6-шы,
өзіңізді күнде бір уақытта ұйықтауға мәжбүрлеуді доғарыңыз. Бұл кеңеске сақтықпен қарау керек. Әрине, сіздің бір уақытта ұйықтауды әдетке айналдырғаныңыз дұрыс шығар. Дегенмен, ұйқыңыз келмесе, өзіңізді қинап ұйқыға жатудың қажеті жоқ. Мысалы, сіз күнде бір уақытта оянасыз. Демек, ұйқыға жататын уақыт осы күнгі шаруаңызға байланысты болмақ. Сондықтан, егер сіз сағат 23:00-де жатқыңыз келсе, алайда ағзаңыз ұйқыны әлі қаламаса, онда сізге белсенді түрде жұмыс істеуге тура келеді. Мейлі ол зияткерлік немесе физикалық жұмыстар болса да. Және де келесі кеңес, кейінге қалдыру батырмасын баса беруді тоқтатыңыз. Алдында атап өткен 6 кеңес сізді 7-сіне таңертең оянуға дайындайды. Оятқышыңыз, яғни будильник, соғылған кезде сіз не істейсіз? Бірден тұрасыз ба? Оятқышты өшіріп ұйықтауды жалғастырасыз ба? Сағаттың батырмасын кейінге қалдыру, ауыстыру басып, тағы 5 минутқа қалғи тұрасыз ба? Бұл батырма сіздің ұйқыңыздың циклін қайта іске қосады. Яғни, қоңырау тағы соғылған кезде ұйқыда боласыз дегенді білдіреді. Бұл ұйқыға 8-9 сағатыңызды бөле тұра, ұйқыңыз қанбай оянуыңызға себепші болары анық. Яғни, ойланып қарасаңыз, мұның еш мәні жоқ. Ұйқы кестесін реттесеңіз, ұйқыңыздың қанғанын анық білетін боласыз. Егер әлі де ұйқыңыз келіп тұрса, онда бұл зиянды әдетке жатады. Одан тез арада құтылу керек. Өшіру үшін төсектен тұруға тура келетіндей етіп, оятқышты бөлменің алыс бөлігіне қойған жөн. Осылайша достар, осы кеңестерді қолдану арқылы ерте оянуға тез дағдыланайық. Сіздермен болған Оңай каналы. Каналға лайк басып, жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.